саламатсыздар ма? Саламатсыздар, комиссия ағай. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Мен белгілі психологпын. Менің атым Марат Абзелбаев. Саламатсыз ба, Марат Абзелбаев? Марат Абзелбаев, мен белгілі психологпын. Психологпын мен, Марат Абзелбаев. Да, айттыңыз ғой жаңа? Айттым, иә. Айттым, иә. Түсіністіра, мен осында келген себебім, мен сіздердің қаншалықты сауығып кеткендеріңізді тексеру үшін келдім. Мен сіздерді, егердем сендер, сауығып кетсеңіздер егер, онда мен сіздерді шығарам. Мәнсі, да? Ничего не поймаю. Шығарам. А егерден сендер сауғымасаңдар, онда шығармай. Давайте, значит, сізден бастаймыз. Сіз атыңызды айтыңызшы, сіз. Мен? Сіз, да, вот сіз. Менің атым Бауыржан. Саламатсың ба, Бауыржан. Саламатсың. Мен парақорым. Айтыңызшы, Бауыржан, неден басталды? Сіздің жұмыс істейтін орныңыз. Мен полиция қызметкері болып жұмыс жасағам. Өте жиі кездеседі. Бұл ауру, бұл диагноз, бұндай мамандық есінде. Өте жиі кездеседі. Бауыржан, неден басталды? Неден? Какой момент? Ең бірінші қызметке жұмысқа шыққан күнім болатын. Әрине, менен шені үлкен қасымдағы серігім ол автокөліктің ішінде отырды. Ал мен жолда тұрдым. Сөйтіп, өте қатты жылдамдықпен келе жатқан қап-қара Гелендваген тоқтатты. Тоқтатып, әлгі жүргізушіге мен оған өзінің тәртіп бұзғандығы жөнінде түсіндірдім. Сөйтіп едім, ол маған бұлай деді. Әлгінгі дейін дауысы құлағымда тұр. Ол маған бұлай деді. Братишка, мүмкін келісерміз? Деді. Сөйтті дағы маған 5000 теңге берді. Мен алмадым. Это дұрыс, это дұрыс. Алмадым. Сөйтті де ол маған сондай неприятный дауыс әлі құлағымда. Ну жарайт, 10000 теңге берейін. Деді. Мен алған жоқ. Это дұрыс. Да. Алған жоқ. Да. Бір кезде ол тұрды да, әлгінгі дейін дауыс құлағымда, тұрды да ол маған. Ну жарайт, 100 доллар мен шешілетін шығар. Деп 100 доллар берді. Мен алып қойдым. Ұстаңыз, өзіңізді ұстаңыз. Өзіңізді ұстаңыз. Жібере салыңыз өзіңізді. Да, өте қиын диагноз. Бұның бәрі диагноз, да. Давайте жалғастырайық, да? Давайте сіз, да? Мен ба? Сіздің атыңыз кім? Менің атым Мадина. Саламатсыз ба, Мадина? Осыны постоянно айту керек па, обязательно ма? Сіз кімсіз? Мен қалалық дала. Нет, мен сізден сұрап тұрым, сіз кімсіз? Мен дәрігермін. Жоқ, сіз диагноз. Мен парақорым. Мен де парақорым. Адамшы Мадзина, қалай десем екен, сіздің қызмет орныңыз қандай? Қызмет орныңыз сіздің? Мен қалалық ауруханада жұмыс істеймін. Аха, ауруханада. Бәнте, друзья мои, да. Адамшы Мадзина, қай сәтте қалай болды? Сіздің тарихыңыз қалай? Марат Абзелбаев. Қалай басталды бәрі? Мен әдеттегідей өзімнің кабинетінде отырдым. Сол кезде бір жас жігіт есікті қақты. Кіріп өзінің не қажет екенін, қандай жұмыстарымен келгенін айтты. Мен ол менен келесі дәрігерге баратын қағазға жазып бердім. Ол мен жазуымды түсінбей, маған 10000 теңге берді. Мен алған жоқпын.
Айттым, өй, өзің дұрыс па деп алған жоқпын мен. Сөйттім, сонымен жұмыс күні бітті, кешке үйге қайтып бара жатып, дүкенге кірмекші болдым. Дүкенге кіріп, балама памперс, сүт, қант, нан, колбаса, сыр, барлығын үйге керектісін алып, ақшасын төлеп, одан кейін мәз болып сыртқа шығып. Так. Осыншама ақшаны қайдан алдым десем? Қайдан алдым? Сол кезде мен байқамай алып қойыптым ғой. Вот сол жерде, вот сол жерде кетті, все басталды. Я онда, да. А вот тағы да бір сұрақ. Вот мына кісі. Да. А он неге үндемейді бұл кісі? Бұл кісі бухгалтер болған екен. А бухгалтер? Да, бұл ақша бермесе вообще сөйлемейді. Да? Иә. Мәселен, қараңыз. Сәлеметсіз ба? Ақша бар ма? Иә, қазір ақша. А қанша? Бір сөзі 1000 теңге. Да, пожалуйста. Ага, давайте. Сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Ал не сияқты екен, анау ақша салатын сотка сияқты екен, тосылып қалады, да? Очень интересно. Жарайды, да. А давайте вот, егерден біз қазір осы жерде, осында ситуация, я, мысалы, сіз, білінсе, вот, мен, сіз жолда тұрған майы қызметкерсіз. Мұзбанды, вот, мында, мында, да, да, вот, вот, да. Вот сіз жолда тұрсыз, да? А вот сіз... Сіз, да? Можна вот сюда, вот сіз. Сіз жолда кетіп бара жатқан жеңіл көлік жүргізушісіз. Да, такая ситуация. Вот сізге мына негізді берейін. Ага, вот видите, цаныш есть, да, там это... Да, да. Вот так. Прям, да, да, да. Вот как... Да, вот. Вот. Вот на грани оргазма, да. И вот там много. Алмас, я. Вот. А сыз, значит, сыз, вот Баужан. А нет, как, да. Вот сыз... Сіз, да, келі жатыр сіз машинамен, а мен сізге бередім, бұл кісіге беріңіз алдымен 5000 теңге. Да? Потом беріңіз, значит, смотрите, вот сюда, вот это, вот 10000 теңге. А потом, да, беріңіз мұнан. $100. Жарай ма? Жарай ма? Вот. А вот видите, ұмытық қалғансыз, да. А вот это ситуация. Жарай ма? Түсінікті ғой бәрі, ең түсінікті. А вот давайте бастайындар, бастайын, давайте бастайын. Бастайын. Старшина Жолбағаров, сіз жол тәртібін бұздыңыз. Мен жол тәртібін бұзған жоқпын. Қалай бұзған жоқсыз? Қалай бұздым? Трассада келе жатқан кезде фарыңыз жағып жүру керексіз. Кешіріңізші, ұмытып кетіппін, асығып жүріп, кешіріңізші. Кешіріңізші, кешірім деген болмайды, мен сізге айыппұл жазып беремін қазір. Айыппұл? Өтінем жазбаңызшы, келесі жолы мен фарымды жағып жүрем, уәде беремін, мен сізге өтінем, кешіріңізші, екінші рет қайталанбайды. Айыппұл жазып берсем, постоянно фарымды өшірмей жүретін боласың, сосын, жазып беремін қазір. Кешіріңізші деп тұрмын ғой енді сізге. Да, и давайте. Кешіріңізші. Давайте. Ну. Мүмкін келісерміз. Сіз не, маған пара беріп тұрсыз ба? Заң қызметкеріне пара беріп, маған, қазір мұна пара берген үшін тағы бір айыппұл жазып беремін. Дұрыс, молодец. Мүмкін келісерміз. Маған мен пара алады деп тұрсыз ба мені? Бұл деген масқара, шошаңдатпаңыз, айыппұл жазып беремін. Все, пара алмайым мен, пара алмайтын сондай адаммын мен. Дұрыс. Алмайым мен, пара. Мүмкін келісерміз. Шыдаңыз. Жоқ.
Жоқ, жоқ, Бауыржан, вот шыдаңыз. Жоқ, жоқ, жібермеңіз қолыңызды. Жоқ, ұстаңыз, өзіңізді ұстаңыз. Ұстаңыз, жоқ, жоқ, вот надо, нет. Жоқ, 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 ай! Алып қойдым ба? Сіз алып қойдыңыз ғой. Өте күнішті. Өте күнішті. Вот это болезнь, это сонда, это... Я сочетаю алмадыңыз, да. Алмадыңыз, да. Ну, штеньки алмай, штеньки алмай. А давайте вот енді сіз. Мен? Да, вот давайте мен сізге алып келдім, мені. Вот, Бауыржан, көмектеші беріңізші, мына. Сіз дәрігерсіз, да? Вот мынаны біз алып тастайық. Вот сіз дәрігерсіз, я? Бауыржан, да? Сіз, сіз, значит, дәрігерге келген пациент. А. Да, вот так же. Вот давайте, вот этот диагноз, сколько идут тукерек сизге, да? Ага, ага. Давайте, вот ситуация, да? Ага. Давайте, давайте, ага. Да, давайте. Вот сиз, да? Давайте бастар, давайте, бастар, давайте. Кырыңыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен сізге келіп, кешегіде анализ тапсырып кеткім. Сол результаттарымды алып, сосын мына жерге қол қойып берсеңіз бәрі дұрыс деп. Мен сіздің анализдеріңізді тексердім. Өкінішке орай мәз емес. Сізде мұрын ісігі бар екен. Қалайша? Мүмкін... Жоқ, сізде мұрын ісігі бар. Және сіз бұл мұрын ісігімен енді жұмыс істей алмайсыз. Сіздің қызметіңізге бұл мүлдем болмайды. Сіздің өміріңізге қауіпті, түсінесіз бе? Сіз жұмыс істей алмайсыз омен. Сондықтан да мен сізге қол қойып бере алмаймын. Кешіріңізші. Мүмкін мен результаттарым, басқа бірдің результаттарымен алмасып кеткен шығар. Жоқ, жоқ, ондай болуы мүмкін емес. Мүмкін емес. Қателескен жоқ. Жоқ, енді сіз мен дұрыс түсініңіз. Мен егер мен қазір мына жұмысқа жарамайды деген қағаз апарсам, мен жұмыстан мен шығып кетемін. Мен жанұямды асырап отқан адаммын. Сондықтан бірдеңе қылып. Енді мен қолымда ештеңе жоқ. Сізде мұрын ісігі бар. Сіздің өміріңізге қауіпті, түсінесіз бе? Мен мына орнымнан айырылып қалмау үшін мен сізге қол қойып бере алмаймын. Кешіріңіз. Дені сау деп жазып бере салыңызшы. Дені сау деп жазып беріңізші. Олай жазып бере алмаймын сізге. Кешіріңіз, қалай сіз қалай жазып беремін? Дені сау деп жазып беріңізші. Вот дүкен, дүкен. Жазып беріңіз. Памперс, памперс, ұн, памперс, ұн, ман, сүт, колбаса, неке, колбаса, памперс, е, картоп, марков, үйге керек жарақтың барлығы. Кешіріңіз, мен сізге жазып бере алмаймын деп айттырым ғой. Сіз барыңызшы жазып бере алмаймын деп тұрмын. Осы адамдарды бар ғой, түсінбеймін бар ғой. Қай жерінде алып қойдым, қай жерінде? Мен де сіз анау памперс колбаса деген жерде кеттіңіз. Да. Да, значит, памперс колбаса деген жерде кеттіңіз. Колбаса құртады сендерді, әйелдерді басқасы. Да, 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 да. Значит, былай болсын, былай болсын, былай болсын, дұстар, дұстар, дұстар. Былай болсын, вот мен осы тексерістен кейін бір шешімге келдім, мен бір шешімге келдім. Мұрат Абзибаев, Абзибаев Мұрат, мен да келдім шешімге, что сендер әлі сауығуған жоқсыңдар. Емделу керек, әлі біраз емделу керек, сол себепті мен мұнда қол қоямаймын. Сіздер әлі жатуыңыз керек. Ну, может, екі апта ұшап, ну, мен білмеймін, да, вот мен... Оны біз әзір шыға алмаймыз оны жерден? Я, знаете, Мұрат Абзибаев, өте рахмет көп сіздерге за вот диалог, да? Я. Ну, все, все. А, бәлкім, келісерміз? Мүмкін, келісерміз? Я. А, ну, понимаете, вот как-то философия, да. Қол қойды, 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 қол қойды,